Ақтауда 7 жасар балаға оқ атқан күдікті іздестіріліп жатыр. Ішкі істер департаментінің мәліметінше, бұл оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, сот медициналық сараптама тағайындалған. Естеріңізге сала кетейін, кеше кешкі сағат 8-дер шамасында аулада ойнап жүрген балаға белгісіз біреулер оқ атқан еді. Оқ өкпенің төменгі тұсынан тиген. Жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізілген балғынға шұғыл операция жасалды. Қазір зардап шегуші облыстық балалар ауруханасының реанимация бөлімшесінде жатыр.